Назарбаевтың билігі кезінде дұрыс жоспарланбаған экономика, желінген қаражат, бүкіл тапқан табысымыз, салықтан түскен табысымыз, мұнайдан түскен табысымыз қарызды жабумен кетіп отыр. Біз 2025 жылда қалай қарсы алдық? Газ қымбаттады, азық-түлік қымбаттады, тарифтер қымбаттады, бензин еркін нарыққа шығып кетті. Жалпы тағы 2025-те не күтеміз? Назарбаевтың билігіндегі болып жатқан былықтардың салдары қазір шығып жатыр. 20 жылдың ішінде акиматтардың бәрін таратып тастауымыз керекпіз. Акимат деген сөз болмау керек. Бір ғана әкім қызметі болу керек, әкім лауазымды қызмет. Осы мәміш жүйесін халыққа қызмет көрсететін ұйым емес, керісінше халықтың ақшасын жымқыратын жүйе деп айтқан болатынсыз. Неге? 9 миллиард теңге бір туыға, екінші туыға 7 миллиард теңге аударылған. Жаңағы лицензиясыз аудара берген, оның қордың мамандары, денсаулық сақтау министрлігі оны қадағаламаған. Бұл тек қана тергеумен аяқталу керек, сотталу керек бұл жерде. Банктың баласында 5 миллион игерілмеген гектар жер бар деп айттыңыз. Енді осы жерге қатысты президенттің берілген нақты тапсырмасы бар. Өзіңіз жер аманат комиссиясының мүшесісіз. Бұл мәселе қалай шешіліп жатыр? Банктер, сол ескі Қазақстан өкілдерінің көмегімен өзінің ішкі еліндегі жерлерді тақ қойған. Назарбаевтың билігінде қалай болды? Банктер сол жүйемен жұмыс істеп жатыр. Қосымша құн салығы дейміз ғой. НДС мәселесі. Салық кодексі бойынша НДС болсын. Бұл шешімді қабылдайтын мәжіліс, яғни халық. Бұрынғыдай емін еркін үкіметіміз келіп мәжіліске, емін еркін кабинетті ашып, емін еркін өзін ұсынған ұсыныстарын өткізе алмайды. Қазір басқа заман. Ей Бақытжан, аузыңды жап, мына мәселені көтерме дейтін адамдар бола ма? Біздің үстімізден арыз түседі. Ол арызбен олардың ойы бойынша депутатты тоқтатуға болады. Тоқтата алмайсыз. Сондықтан жемқорларға айтатын дүнием. Бірінші арыз жазар алдында салмақтарыңды тексеріп алыңдар. Ертең қапыда қалмай, жағдайларын қиналып қалмасын. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін бізде сұхбат, бүгінгі сұхбатымыздың қонағы атақты заңгер, мәжіліс депутаты Бақытжан Базарбек. Қош келдіңіз аға. Енді алғашқы сұрақты соңғы жаңалықтардан бастайық. Осы жақында үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті. Сіз жалпы бұл отырыстан не күттіңіз? Енді бұл үкіметтің кеңейтілген отырысында шыны керек. Қоғам, мен жеке басым өзім осы үкіметтің жұмысының қорытындысын күттім. Әртүрлі енді әңгімелер болды. Екі ортада үкіметтің отставкасы болады деген әртүрлі қауесет әңгімелер болды. Мен жеке басым оны күткен жоқпын. Себебі сұрақтар туындайды жеке министрлерге, мысалы мен жеке өзім тарапынан. Бірақ мен осы президент үкіметтің жұмысын қорытып, үкіметтің алдындағы қандай бағдар, қандай мақсаттар қоятын соны күтіп отырдым. Сол мақсаттардың бірі, мысалы, жасанды интеллект. Мен үшін өте маңызды. Себебі жасанды интеллектіге біз көшетін мемлекетпіз. Бұрыннан бері көшетін мемлекетпіз. Қазір мемлекеттік аппарат кең болып кеткен. Басқа мемлекеттерге қарағанда біздің мемлекеттік аппараттағы азаматтар өте көп. Мынау ұлттық холдинг, бәйтерек, мынау самұрық қазынаның мынау несі аппараты, ұлттық компаниялардың аппараты, мемлекеттік қызметтегі аппараттар көбейіп кеткен. Бірақ өкінішке орай, мысалы біз бюджеттен ақша іздейміз. Не себепті, мысалы, мемлекеттік басқару аппаратымен ұлттық компаниялармен холдингтің аппаратын қысқартпаймыз. Оны жасанды интеллектімен алмастыруға болар еді. Бір ғана мысал, кез келген ұлттық компанияның ашсаңыздар, мен заңгермін. Заң қызметін атқаратын кемде 2-3 департамент, бірнеше басқарма бар. Мен солардың бәрін қысқартып, бір департамент, бір басқарма қылуға болады. Қалған бәрін жасанды интеллектпен ауыстыруға болады. Мысалы, кез келген ұлттық компанияда заң қызметімен кемде бір 10 адамнан 30-40-50 адамға дейін жұмыс істейді. Оның бәрін қысқартып, 10 адам ғана жұмыс істейтін қылып, заң басқармасын ашуға болады. Сосын контрактный департаменте, претензий исковой работы деген департаменттердің бәрін қысқартуға болады. Оны бір заңгер ғана атқара алады. Сол сияқты мысалы министрліктер, бірнеше министрлік бар бізде. Ұлттық экономика министрлігі, қаржы министрлігі атқаратын жұмысы бірақ
оны қосып қаржы және ұлттық экономика министрлігі ашып қоймауға, және сәл штатты қысқартып жарты жасанды интеллект атқаратын қызметті жасанды интеллектіге беру керек. Мысалы, су ресурстар министрлігі мен экология министрлігін біріктіре салуға болады. Түсінесіздер ма? Оны жеке бөлек министрлік бөлмей. Мысалы, құрылыс және өнеркәсіп министрлігі мен сауда министрлігін бәрін біріктіріп жіберуге болады. Сонда қарап тұрсаңыздар, 10 шақты министрліктің орнына 4-5 шағын, нақты өзінің жұмысын білетін министрлікті ашып қойсақ, ол министрліктің ішіндегі комитеттермен бөліп тастайық. Біздің негізгі мақсатымыз ақшаны үнемдеу. Ол ақшаның артында халықтың сұрауы бар. Халықтың сұрауға не болып тұр? Біз штатты кеңейте бергеннен, министрліктерді көбейте бергеннен, оның қаражатын әрбір министрліктің өзінің мақсаты бар. Жұмысының көрсету үшін бюджеттен қаражат сұрайды. Ал бюджетте қаражат онсыз да санаулы. Қарызға кіріп жатырмыз. Әртүрлі халықаралық институт, Азия кредит банкісі бар, Азия даму банкісі бар, халықаралық банктерден біз несие алып отырмыз. Ол әрбір несиенің артында сұрау болады. Мен болмасам да, сіз болмасаңыз да, менің балам, менің немерем, сіздің балаңыз немереңізден сұралады ол ақша. Соны біз қазірден бастап ойлануымыз керекпіз. Бізді билеп отырған басшылар қазірден бастап ойлану керек. Қалай қайтарады? Себебі 10-15-20 жылдан кейін мынау өндіріп жатқан мұнайымыз азаяды, газымыз азаяды, пайдалы қазбалар азаяды. Сонда тығырыққа біз өзіміздің баламызды, немеремізді тығырыққа тірек қоямыз. Мұнай, газ өндіретін пайдалы қазбалар жоқ. Қарызды сұрап келген мемлекеттер көбейеді. Қарызымды қайтар дейді. Сонда біз немереміз не қайтарады? Мәселе сода болып тұр. Сондықтан да қазірден бастап сол үлкен Қазақстан деген болашақ үлкен үйдің болашағын кірпішін қазір қалауымыз керекпіз. Яғни қазір бюджеттік шығындарды азайтуымыз керекпіз. Жасанды интеллектіге толығымен министрлікті күшейтуіміз керекпіз. 20 жылдың ішінде акиматтардың бәрін таратып тастауымыз керекпіз. Акимат деген сөз болмау керек. Бір ғана әкім қызметі болу керек, әкім лауазымды қызмет. Және оның көмекшілері болу керек. Болды. Ал акиматтың мынандай үлкен қауырт үлкен махина жүйенің бәрін толығымен алып тастау керек. Бір ғана әкім қызмет, және аудан әкімдері, қала әкімдері, ауыл әкімі және оның көмекшілері болды. Түсінесіздер ме? Үнемдеу керек. Және оның қаржылық басқаратын әр өзінің әкімшілік персоналы, бухгалтерлік, қаржы басқармаларын бәрін тартып тастау керек те, бір ғана орталық қаржы басқару орталығын ашу керек. Болды. Сөйтіп қалған кадрлерді басқа профильдік емес, бізде тапшы кадрлар бар. Мысалы, тапшы мамандықтар бар. Мысалы, жасыл экономика, мысалы, жасыл технологиялар, криптовалюталар, мынау жаңағы интернет технология, интернет алаяқтық өсіп жатыр. Соған қарсы кибер қауіпсіздікті күшейту керекпіз. Түсінесіздер ме? Жасанды интеллект сол салада мынау жұмыссыз қалған мемлекет қызметшілерді, жұмыссыз қалған мынау ұлттық компанияларды, холдингтің басшыларын басқа профильмен перепрофилировать етіп, сол қызметке қою керек. Жақсы. Ал егер біз жасанды интеллектіге көшсек, жасанды интеллектің әйелі жоқ үйінде сұрайтын, маған шуба керек. Жасанды интеллектің шырылдап жатқан балалары жоқ үйде. Жасанды интеллектің маған iPhone керек, маған шуба керек, маған машине керек. Жасанды интеллектің коттедж қажет емес. Жасанды интеллекті тек қана міне алгоритммен жұмыс істейтін программа, интернет жүйесі, міне соны рейтинг программное обеспечение. Нақты қызмет дейсіз ғой. Қызмет болды. Жасанды интеллект, анау жемқорлық жолмен тендерден ұрласам, жесем, барлығы прозрачный болады. Жерді заңсыз берсем, туған туысқандарыма, мынау жаңағы анаяқта субсидияны өзім туған тамыр туысқандарыма дотацияларды берсем деп ойламайды жасанды интеллект. Жасанды интеллект ол алгоритм болды. Міне, ақыр әділетті Қазақстанға көшеміз десек. Бұл
салауатты Қазақстанға көшеміз десек, жемқорлық жоқ Қазақстанға көшеміз десек, біз жасанды интеллектіден бастауымыз керекпіз. Көп адамдарға ұнамайды бұл сөзім. Көп адамдарға ұнамайды. Көп адамдар айтуы мүмкін. Базарбек өзі мидан қашыпты ғой дейді. Бірақ бәрібір де 20 жылдан кейін біз жасанды интеллектіге көшуіміз керекпіз. Сонда үлкен реформаға көшуіміз керекпіз. Сөйтіп қана біз жемқорлықты балта шабамыз. Жақсы. Рахмет. Осы жасанды интеллект арқылы біраз дүниені үнемдеуге болады дейсіз ғой. Иә. Үкіметтің кеңейтілген отырысында бірқатар мәселелер талқыланды. Соның ішінде қосымша құн салығы дейміз ғой. НДС мәселесі. Жалпы сіз бұған көзқарасыңыз қалай? Жалпы енді біз дүрліктірмеуіміз керекпіз қоғамды. Біз дүрліктіріп, екі ортада халық қазір мынаудай жалпақтап қалды. Не келесі қандай сюрприз береді екен дегендей бір сондай бір не күтіп отырады. Ең бұл жер тоқетері мына НДС-тің артында және басқа да халықты дүрліктірген шешімдердің артында не жатыр? Бұл кезінде 90 жылдары мен 2000 жылдардың басында Назарбаевтың билігі кезінде дұрыс жоспарланбаған экономика, желінген қаражат желінген сайын, қолға кеткен сайын, әр анау жемқорлардың қалтасына кеткен сайын бюджетте ақша азаяды. Азайғаннан мемлекет қарызға батады. Енді қазір ол қарызға батып екі ортада бүкіл тапқан табысымыз, салықтан түскен табысымыз, мұнайдан түскен табысымыз қарызды жабумен кетіп отыр. Екі ортада біз қазір ақшамыз жоқ. Сол ақшаны енді табудың жолында енді мынандай ұсыныс жасап отыр. Жеке басым мен өзім ойым НДС-тің саясатында қазір үкімет НДС 75 миллионнан өзінің шегін 15 миллионға түсірім деп жоспарлап отыр. Және мынау НДС-ті 25%-ға дейін көтерем. Қазір енді 16%-ға түсірем деп қайтан қарастырып отыр. Бұл жерде бұл мәселені үкімет шешпейді. Бұл мәселені парламент мәжіліс депутаттары бизнес өкілдерімен, кәсіпкерлермен шешеді. Үкімет кез келген ұсынысты енгізеді. Бірақ бұны шешетін парламент депутаттары және салық кодексі қазір қаралып отыр. Салық кодексі аясында біз тиісті ұсынысты келіп түскен жоқ. Қолымызға ұсыныс келсін, біз оны қарайтын боламыз. Біз бостан-бос оны бетіп шешпейміз. Оны бизнес өкілдерімен, кәсіпкерлермен ақылдасып қана шешеміз. Сөйтіп қана бұл шешілетін дүние. Халықтың енді көтеріп жатқан мәселесі мынандай да Бақытжан аға. Мен сізге бір мысал келтірейін. Мысалы мен Грузиядан көлік алып келдім делік. Оны Қазақстанға келіп мен 15 миллионға сатамын. Менің көретін пайдам 500 мың ақ теңге. Ал енді НДС-тің шарты бойынша мен тағы да 3 миллион теңге салық төлеуім керек. Біз салықты көтереміз деп, халықты көтере алмаймыз ба деген қорқыныш. Сол. Енді әрине әр нәрсенің өзінің артында қауіп-қатері бар. Бұл әрине бір министрдің айтқан ұсынысы. Бұл айтқан ұсынысы, бұл шығарылған шешім деп айта алмаймын. Шешім емес. Бұл жай ғана ұсыныс дейсіз. Ұсыныс. Ол ұсынысты сіз де далада айтуыңыз мүмкінсіз. Анаяқта далада келе жатқан кемпірде айтып қалуы мүмкін. Министр де президенттің қатысуымен бір жиналыста айтып қалды. Оның барлығын деңгейі бір. Деңгейі бір. Ол министр болып алып, сол ұсынысты енгізген, мен кемпірдің айтқан қауесет әңгімесімен теңестірем мен. Түсінесіздер ме? Ең бастысы парламентке қандай ұсыныс келді? Депутаттармен ақылдасып. Парламентке депутаттардан қандай шешім шықты? Мәселе сода болып тұр. Түсінікті. Міне, қандай шешім? Егер де депутаттық корпустен жаңағы халықтың пікірі ескерілмей, бизнестің пікірі ескерілмей шешім шығатын болса, онда бұл басқа мәселе. Өзіңіз көріп жатқан шығарсыз, әлеуметтік желіде Қазақстан атауына неше түрлі мысқылдап терминдерді шығарып жатыр. Жалпы елдің атауын осылай мазақ ету қаншалықты дұрыс? Жеке басым қаншама проблемалары бар. Жемқорлыққа батқан еліміз. Анаяқта штрафтармен халықты бетіп кәдімгі тырыққа тіреген еліміз. Анаяқта қарап тұрсан, әкімдері, министрлері өзінің несін ойлаған елге ұқсап бар жатырмыз. Бірақ қаншама
қаншама проблема орын алмасын, бұл біздің елімізде, біздің мемлекетімізге, елге бір сондай бір не атақ қойып қоюдың бір негізі емес. Бұл біздің мемлекет. Бізге қарап отқан өзге мемлекет бар. Өзге ұлттар бар. Ол біздің мемлекет. Ертең бұл авторитеті бір түсіріп алсақ, оны көтере алмай қаламыз. Міне кезінде Борат фильм шығарып, ол фильм нәтижесінде жоқ нәрсені бар қылып шығарған. Енді ол Бораттың фильмнің кесірінен бүкіл шетелдіктер Бораттың фильмдегі дүниелер Қазақстанда бар дейді. Енді шетелдіктер біздің елімізге келіп, жоқ, Қазақстан ондай мемлекет емес. Борат фильмдегі дүние ол Қазақстанға қатысы жоқ. Мен өзім жеке көзіммен көрдім деп не алады. Деп әрбір шетелдік Қазақстанға келгенше Бораттағы дүниені шынайы Қазақстанның бейнесі деп елестетеді. Сондықтан да бұл авторитетімізді нұқсан келтіреді. Сондықтан да 100 жерден жемқорлыққа батсақ та, 100 жерден елімізде үлкен проблемалар орын алса да, бұл мемлекеттің дәрежесін, еңсесін түсіретін негіз емес. Бұл бала сияқты ғой. 100 жерден бала қателік жасаса, бұның еңсесін түсіретіндей оның бір атақ бермейміз ғой балаға. Сен өмір бойы сұмырайсың деп айтпаймыз ғой, дұрыс па? Дұрыс айтасыз. Президенттің айтқан сөзінде жаны бар. Мемлекет сен үшін, сен оппозициядасың, сен саясаттасың, сен биліктесің, сен қоғамдық жұмыспен атқарыватсың, сен журналистсің. 100 жерден мемлекеттің саясатымен сен келіспей келіс, бәрібір де мемлекет бәрімізге бір. Мемлекеттің тағдыры бір. Менің балам да бұл мемлекетте өмір сүреді. Сенің де балаң да өмір өседі. Менің балам да бұл мемлекетпен тағдырын байланыстырады. Сондықтан да бұл мемлекеттің жарқын болашағына бәріміз мүдделіміз. Енді сіз депутат болғандықтан, мен халықтың атынан сізге бір ұсыныс айтқым келіп отыр. Біздің Қазақстан халықаралық тәжірибеге сүйенгенді жақсы көреді. Енді соған бір мысал келтірейін. Ұлыбритания, Норвегия секілді мемлекеттерде азаматқа штраф салмас бұрын оның айлығын көреді. Сол айлықтың ішінде 10%-ын өлшеп, сол 10%-ға сай қылып штрафын жазып береді. Мысалы, ол 80 мың айлық алсын, 800 мың айлық алсын, сол айлықтың 10%-на ғана штраф салады. Сіз осы мәселені көтере аласыз ба, халықтың мәселесі? Оны көтеруге дайынмын, себебі бұл жерде мен көтеріп жатқан дүниенің барлығы, қарап тұрсаңыздар, енді халықтың жан күйзелісінен шыққан дүниелер. Себебі халықтың күйзелісін көтеретін жалғыз ғана площадка қазір. Енді бақ құралдары бар, әлеуметтік желі бар, бірақ ең негізгі площадка бұл парламент деп есептеймін. Сондықтан да мынау қазір салық кодексінің жобасының жұмыс тобының мүшесімен, мен мүшесі ретінде бұл мәселені қазір көтеретін боламын. Және бұл біраз дүние өзгеріске ұшырайды, салық кодексі. Ойламаңыздар. Үкімет салық кодексін енгізді, болды, сол күйінде қабылданады. Қазір сол бұрынғы жағдай емес. Конституциялық реформа болғаннан өткеннен кейін, президенттің ұсынған конституциялық реформасынан кейін, енді түрлі партиялар бір мандаттық округпен біз мысалы кіргендіктен бұрынғы жағдай кетті. Бұрынғыдай емін-еркін үкіметіміз келіп мәжіліске, емін-еркін кабинетті ашып, емін-еркін өзін ұсынған ұсыныстарын өткізе алмайды. Қазір басқа заман. Қазір керек десеңіз, жаңағы бір депутат, егер де оның коалициясы болса, басқа депутаттармен, кез келген үкіметтің ұсынысын қайтарып жіберуге мүмкіндік бар. Қажет десе, даже басқа нәрсені айтайын. Үкіметтің қорытындысы бізге ешқандай авторитет емес. Түсінесіздер ме? Сондай ситуация болды ма? Қазір кез келген заң жобаны қараңыздар. Су кодексі, орман кодексі, министрлеріміз келіп айтады, үкіметтің оң қорытындысы шықты. Біз айтамыз, ну что үкіметтің оң қорытындысы? Сен отырған жерің қай жер? Мәжіліс. Үкімет оң қорытындысы шықты, шықпады. Біз шешім қабылдайтын біз. Одан кейін үкімет мүшелері бұрынғы несімен келеді, жаңағы үкіметтің қорытындысына жіберейік дейді, депутаттың ұсынысын. Ал парламент мәжілісінің регламентіне сәйкес үкіметтің қорытындысына тек қана егер бюджеттің шығынына кететін ұсыныстар үкіметтің қорытындысына кетеді. Бюджетті дайындайтын үкімет, бюджетті атқаратын үкімет, ол
әрбір депутаттың ұсынысының артында қанша шығынға кететінін анықтау керек қой. Ал бұл жерде біз нақты сол жерде кесіп тастаймыз. Жоқ, ешқандай шығынға кетпейді бұл ұсыныс, сондықтан да қабылдаймыз. Сондықтан да мен айтатын сөзім бұл жерде. Шешімді салық кодексі бойынша, НДС болсын, бұл шешімді қабылдайтын мәжіліс, яғни халық. Біз бостан-бос ол шешімді өзіміз депутат болып қарамаймыз. Бизнес өкілі, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, ассоциациялар, одақтар, әртүрлі СРО ұйымдары, бәрін жинаймыз кәсіпкерлер. Қазір жан-жақтан біз толығымен ақпараттың бәрін алып жатырмыз да, шешеміз. Толығымен шешім, толығымен кәсіпкерлердің пайдасына шешілетін болады. Түсінікті. Рахмет. Қандай шешім екенін айта алмаймын, бірақ та кәсіпкерлердің мүддесі толығымен қорғалатын болады. Рахмет. Енді келесі сұрақ, сіз сұхбаттарыңыздың бірінде банктың баласында 5 миллион игерілмеген гектар жер бар деп айттыңыз. Енді осы жерге қатысты президенттің берілген нақты тапсырмасы бар. Өзіңіз жер аманат комиссиясының мүшесісіз. Бұл мәселе қалай шешіліп жатыр қазір? Мен тек қана жер аманаты комиссия мүшесімін, төрағасының орынбасарымын. Біз қазір 12 миллион гектар жерді қайтардық. Және болашақта 12 миллион гектар жермен шектеліп қоймаймыз. Керек десе 20 миллион гектар жерге дейін қайтарамыз. Ең несі, қанша заңсыз берілген жерлер әкімдермен, қанша игерілмеген жер екенін біз білмейміз. Себебі мынау 91 жылдан бастап 2020 жылға дейін қанша заңсыз жер беріліп кеткенін ешкім білмейді оны. Оның жер ресурсын басқару комитеті де білмейді, оны әкімдер де білмейді, оны үкімет те білмейді, ешкім білмейді. Сондықтан да біз оны қайтарамыз. Ең қызығы, көп ауыл шаруашылық жерлерді үкімет, яғни комиссиялар, жер инспекция қайтармас үшін, және ол үлескерлердің иелігінен алып қою үшін олигархтар оны банктерге кепілге қойып тастаған. 5 миллион гектар жерді. 5 миллион гектар жерді банктердің, ол ең кемі, себебі нақты санақ жоқ. Депозитарий, ұлттық банктың депозитарийсі нақты ақпаратты ашпайды. Банктер өзінің ақпаратын ашпайды. Себебі бізде заңнамада банковская тайна деген нәрсе бар. Банктың құпиясы, сол банктың құпиясымен банктер, сол ескі Қазақстан өкілдерінің көмегімен өзінің ішкі еліңдегі жерлерді тық қойған. Түсінесіздер ме? Ақпарат бермейді. Бермейді. Сондықтан да біздің негізгі мақсатымыз банковская тайнаны шектеу. Мемлекеттің мүддесі үшін шектеу. Мысалы, жер кодексінің 93-94 бабына сәйкес, егер банктың иелігіне 6 айдан кейін, 6 айдың ішінде игерілмесе, болды, жер ресурсын басқару комитеті және жер ресурсын басқару департаменттері болды, жерді алып қоюға құқығы бар. Бірақ банктер ақпарат бермейді. Ол ақпаратты алу керек қой ең біріншіден. Қанша жер игерілмей жатқан бермейді. Банковская тайна деп отырмаған. Сол кезінде Назарбаевтың билігінде қалай болды? Банктер сол жүйемен жұмыс істеп отыр. Енді қарап тұрсаңыздар, банктердің өздері сол Назарбаевтың қарамағындағы адамдардың қолында ғой. Олар қазіргі заңдарды сол кезінде 90 жылдың соңы, 2000 жылдың басында өздерінің пайдасына дайындап қойған сол заңдарды. Өздеріне ыңғайлы заң жасап алған. Өздеріне ыңғайлы заң жасап алған. Соңынан да біздің негізгі қазір мақсат сол заңнаманы өзгерту, банковская тайнаны шектеу, және 5 миллион гектар жерді мемлекеттік меншікке қайтару. Ол мемлекеттік меншікке қайтарылғаннан кейін оны қайттан конкурстерге беріп, біздің жерсіз жүрген азаматтарды шаруа қожалығын ашсын. Жеке шаруашылықтарды ашсын. Міне шаруашылықтарды сөйтіп көбейту. Ал банктер бергісі келмейді. Өздері пайдаланып жатқан жоқ бұл жерлерді. И бергісі келмейді. Себебі кезінде енді ақшасы кетіп қалған ғой. Құнсыз анау майда-шүйде ақшаға несие беріп қойғанда, қазір үлкен жер. Ол жерді қазір сатқан өзінде үлкен актив болады. Бірақ та өкінішке орай сатып алушының жоқтығынан банктер оны мертвый груз сақтап қойып жатыр. Бірақ та жер кодексінің талаптары бойынша, егер жер игерілмесе, пайдаланбаса, ауыл шаруашылық мақсатына жер 1 жылдың ішінде пайдаланбаса, ол мемлекеттік меншікке қайтарылуы тиіс. Банктер не үшін жер кодексінің талаптарын бұзбайды, бұзып отыр.
Не үшін жер кодексінің 93-94 баптың талаптары банктерге қолданылмайды? Не үшін жер ресурсын басқару комитеті мен департаменттері жер кодексінің 94 бабын қолданып ала алмай жатыр? Себебі банковская тайна. Түсесіздер ме? Сондықтан да бүкіл депутатский корпуспен банктық құпияны және банктық құпияны реттейтін нормаларды банк және заңнамасын алып тастауымыз керекпіз. Мен үзілді кесілі алып тастау көздеп жатқан жоқпын. Банктық құпия қалу керек. Бірақ та мемлекеттік мүдде үшін, мемлекеттік мүддесін көздейтін мақсаттар үшін банктық құпия шектелуі тиіс. Өзгерістер болу керек. Яғни мемлекеттік мүдденің артында халықтың мүддесі жатыр. Аңырап жерсіз қалған халықтың мүддесі. Ол жер халықтың жері. Халық сол алу керек. Міне мәселе суда болып тұр. Жалпы бұл мәселе оңынан шешіледі ғой бұйырса, иә? Оңынан шешіледі, ешқайқа кетпейді бұл. Жыр болған мәміс мәселесіне тоқталайықшы. Мәжілістің мінберінде осы мәміс жүйесін халыққа қызмет көрсететін ұйым емес, керісінше халықтың ақшасын жымқыратын жүйе деп айтқан болатынсыз. Неге? Міне, алдарыңызда мынау құжаттамаларды алып келдім. Дәлел болу үшін. Аудиторлық қорытынды, мына жоғарғы аудиторлық палатаның мынау әлеуметтік сақтандыру қорын және оның филиалдарын тексеру жүргізу кезінде өзінің анықтаған дүниелері. Соның ішіне қарасаңыздар, анықтаған дүниелерінде бірнеше ТО, екі Астана қаласы бойынша, екі ТО бүкіл 9 миллиард теңге, бір ТО-ға, екінші ТО-ға 7 миллиард теңге аударылған. Ол ТО-лардың фармацевтикалық қызмет атқаруға, ультра дауыс және функционалдық диагностикаға, акушерлік пен гинекология, фтизиатрия, отоларингология, кардиология, маммология, офтальмология сияқты мамандықтар бойынша қызмет түріне лицензиялар жоқ. Лицензиясы болмаса да, анау қордың өзі, фондтың өзі ақшаны аудара берген. Сіз өз көз алдыңызда елестетіңізші, лицензияңыз жоқ, бірақ та өзіңіздің клиникаңыз қызмет атқарып жатыр, адамдарға қызмет көрсетіп жатыр. Біреу дәрмек, бір өндірістік базаңыз дәрі-дәрмек сатып жатыр, лицензияңыз жоқ. Санитарлық эпидемиологиялық қорытындыңыз жоқ. Ол деген кәдімгі жабай заманда болған дүние ғой, енді былай қарап тұрсан. Лицензиясыз жұмыс істеп келген, дұрыс па? Лицензиясыз жұмыс істеп келген екі жеке меншік ТО-ға ақшаны мәмістен аударған. 2 жыл бой аударған. 2021, 22, 23 жылдары жаңағы лицензиясыз аудара берген. Оның қордың мамандары, денсаулық сақтау министрлігі оны қадағаламаған. Түсінесіздер ме? Сөйтіп ақшаны аудара берген. Ал, видимо, сұрағын ғой. Лицензияң жоқ, жұмыс істей бер, ешкім тексермейді ғой деп. Сөйтіп, ауыл қордың ақшасы, мәмістің ақшасы, ол халықтың ақшасы. Дұрыс айтасыз. Халықтың сұрауы болу керек. Ертең ол клиника қызмет атқару кезінде бір ағаттық кетіп, оның нәтижесінде адамның өміріне қауіп төнсе, ол лицензиясыз. Сонша денсаулық сақтау министрлігі және әлеуметтік сақтандыру қоры қалайша сол жаңа халықтың ақшасын шаша береді, адамның өмірін сонда қауіп қатерге төндіреді. Ең қызығы бұл жерде неде? Осындай қателікті атқарғаны үшін мәмістің 11 қызметкеріне бар болғаны сөгіс жариялаған. Олардың іс-әрекетіне кемде қылмыстық жауапкершілік болуы тиіс. Сөгіс жарияласаған. Сөгісті, мысалы, 5 минут кешіксе мемлекеттік қызметте, соларға сөгіс жариялайды. Сонымен бірге мынандай жылдап лицензиясын атқармаған кәсіпорындарға, жеке меншік ТО-ларға жаңағы қаржы бөліп, тексермей, құжаттамаларын қол қойып, ақшаны алып жүрген қызметкерлерге сөгіс жарияласаған. Ол қылмыстық жауапкершілік. Мәмістің қызметкерлері, денсаулық сақтау қызметкерлері кемде қылмыстық жауапкершілікке тартылу керек. Кеше ғана мәжілісте Мұрат Абенов, Константин Абешин, Магерамов әріптестермен мәмістің қызметкерлерін, денсаулық сақтау вице-министрін және аудиторлық палатаның өкілдерін шақырдық. Өткіздіңіздер жиналысты? Өткіздік. Енді келесі жиналысты біз құқық қорғау органдарымен
не қыламыз, КНБ-нің өкілдерін, бас прокуратура, антикор және қаржы мониторинг агенттігінің өкілдерін. Енді басқаша қазір, мәселе қазір қозғалып отыр. Енді олар түсінді. Себебі бостан-бос бұның артында үлкен ұрлық болып жатқанын. Мен нақты позициям мына 11 лауазым тұлға және 11 лауазым тұлғаның үстіндегі тұрған денсаулық сақтау министрлігінің лауазым тұлғалар қылмыс жауапкершілікке тартылу керек. Бұл мәселені бірнеше рет мен мәжілістің жалпы жиналысында көтеруге дайынмын. Бұл тек қана тергеумен аяқталу керек. Сотталу керек бұл жерде. Міне қандай материалдар, заң бұзушылықтың материалдары. Бұны бостан-бос мен қалдырмаймын. Басқаша айтқанда, жемқорлармен шынайы күресуіміз керекпіз. Бұл анау немен жемқорлармен мынау сөгіс жариялап, оларды ескертіп, біз ертең бүкіл елімізді құрдымға кетіреміз. Онсыз да жемқорлықтың кесірінен еліміздің даммай жатқан сол. Дұрыс айтасыз. Халықтың сұрауы не? Әділдік. Әділдіктің артында жемқор ұрлады ма? Сотталу керек. Тауық ұрлаған сотталмау керек. Миллиардтаған ұрлағанды, вагондап ұрлағанды, мұнай, газ, немесе завод, фабрика, тендерлерді, миллиардтаған халықтың ақшасын ұрлағандар сотталу керек. Ал бізде басқаша болып тұр. Тауық ұрлаған, бір қап көмір ұрлаған сотталады, миллиардтаған ақшаны ұрлағандар выговор алады, сөгіс алады. Бұл не мемлекет? Соңдан да бұл әділетті Қазақстан орнату үшін әділетті әр нәрсеге әділетті қарауымыз керек. Түсінікті. Енді келесі сұрақ. Сіз осы мәжілісте түрлі мәселелерді көтересіз. Сізге қысым жасайтындар. Ей Бақытжан, аузыңды жап, мына мәселені көтерме дейтін адамдар бола ма? Мынау мәмс жүйесі бойынша, екі туы, 9 миллиард, 7 миллиард аударылған туылар қазір арыз жазды. 3 күн бұрын, 2 күн бұрын мен бюро, тәртіптік бюроның алдынан шықтым. Тәртіптік бюро ол депутаттардың мынау тәртіптік жаза тағайындау комиссиясы. Түсінікті ғой? Тәртіптік бюро ол әріптестерім материалдарды қаратты. Бұл менің әрбір айтқан сөздерім аудиторлық қорытындыдан шыққаннан кейін депутаттың іс-әрекеті заңды деп шешті. Мысалы, бұл мәмс жүйесі бойынша маған арыз. Бұның арыз берушілердің артында не жатыр? Мені сотқа, мені мынау арыз жазу сөйтіп, мынау Базарбек мынау ұрланған ақшаның тексермесін, қарамасын деген мақсат. Мысалы, біз жер аманаты комиссиямен Алматы облысында 5 көлді өзінің иелігіне албаған латифундист олигархтың 5 көлін қайтарып жатырмыз. 5 көлін. Ол қазір арыз жазды. Инспекцияның үстінен арыз жазды, депутат менің үстінен арыз жазды. Жалпы буллинг көп дейсіз ғой? Ол буллинг өте көп, буллинг. Мысалы, авиацияны көтеріп жатырмыз. Фостер бар, авиакомпаниялардың былығы. Бір авиакомпания депутаттардың үстінен үлкен президенттің әкімшілігіне арыз жазып жіберген. Кейбір депутаттар біздің құқықтарымыз шектейін деп жатыр. Кейбір депутаттар шектейтін іс-әрекетке бара жатыр. Яғни, басқаша айтқанда, қай мәселені көтеремейік? Азаматтық авиация былығы, мәмс жүйесі, денсаулық сақтау, жер саласында, құрылыс саласында, энергетика саласындағы, немесе мысалы айталық спорт, немесе басқа да салада жемқорлықты әшкерлейік, бәрібірде біздің үстімізден арыз түседі. Ол арызбен олардың ойы бойынша депутатты тоқтатуға болады. Тоқтата алмайсыз. Қайта арызбен, мен сот процесінен шыққан заңгермін ғой. Арызбен қайта наоборот жігерлендіреді. Әрбір арыз мен жігерлендіреді. Бұны қайта шоқып, тырнақтың ішіне кіріздеуміз, шоқып әр нәрсені тексерудің негізі болады. Сондықтан жемқорларға айтатын дүнием, бірінші арыз жазар алдында 100 рет тексеріңдер, 100 рет салмақтандар. Салмақтарыңды тексеріп алыңдар. Ертең қапыда қалмай, жағдайларын қиналып қалмасын. Күресуден шаршамаймын дейсіз ғой? Біз 2025 жылда қалай қарсы алдық? Газ қымбаттады, азық-түлік қымбаттады, тарифтер қымбаттады, бензин еркін нарыққа шығып кетті. Жалпы тағы 2025-тен не күтеміз? Енді мәселе қиын, өкінішке орай көп нәрсе макроэкономический факторлар ғой. Кезінде соны айтып отырмын ғой. Көп факторлар.
мысалы айталық, не дейміз, көп ұзақ жылдар бойы арақ ішіп, маскүнем болып, өзінің денсаулығына қарамай, әп-сәтте диагнозды врачтан біліп, дәрі-дәрмек ішіп жүрген адам оңала ма? Оңалмайды. Жылдап, 10 жылдап өкпесін күйдіріп алған, онкологиясын асқындырып алған адам әп-сәтте дәрі-дәрмек ішіп, өзінің жағдайын оңалта алмайды. Біздің мемлекетіміз жағдай осы. Жылдап, 10 жылдап жеген. Кәнім келді, ала бер өзің неңді. Деген бір базардағы бір заң бойынша өмір сүрген мемлекетте тәртіпті орнату әп-сәтте оңай емес. Және аурулары қазір асқынып жатыр. Назарбаевтың билігіндегі болып жатқан былықтардың салдары қазір шығып жатыр. Өкінішке орай, бұны халқымыз, мынау қазіргі депутаттар істей алмайды, жасалмайды, не үшін бағаны төмендетпейсіңдер, не үшін олигархтар көбейіп кеткен, не үшін мынау жемқорлар жиып жатыр. Оның барлығы қазір пайда болған жоқ. Жемқорларды көбейтіп ағамыз, ол кезінде заңды жемқорлардың пайдасына, мынау олигархтардың пайдасына жасатып ағамыз. Заңды әлсіз қылып ағамыз. Әлсіз жемқорлар жеу үшін, әрбір лицензия беру үшін, рұқсат беру үшін, жерді беру үшін жемқорлық факторы бар нормаларды ұсына берген. Лобби көбейіп кеткен. Ақшаның есебі болмаған, ешкім қадағаламаған, кезіндегі парламент қадағаламаған, үкіметтер қатты есеп алмаған, жоғарыдан парламентке тапсырма түсе берген, қарамандар, қадағаламандар, өткізіңдер деп. Міне, сол кезінде, мынау 90-2000 жылдың басындағы мәжілістің, сенаттың, үкіметтің керағар қызметінің кесірінен салдарын қазір кебін киіп отырмыз біз. Соңдан да кезінде маскүнем болып жүрген адам, өзінің өкпесін, өзінің денсаулығын бұзып алған адам әп-сәтте дәрі-дәрмек ішіп оңала алмайды. Яғни қазір бір заңға өзгерістер енгізіп, әп-сәтте бір шешуші бір маңызды ұсыныстар енгізіп, бір оңалта алмаймыз. Оған уақыт керек. Ол уақыт керек. Сол уақытты біз қажет етіп отырмыз. Халық сол түсінушілікпен қарау керек. Рахмет. Сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Елдің игілігіне жұмыс атқарыңыз. Рахмет.